23 наурызда Елбасы кітапханасында талантты жастар 6 наурыз кездесулері ғылыми байқауының үздік қатысушылары, Қазақстанның еңбек ері, халықаралық дәрежедегі кардиохирург, медицина ғылымдарының докторы, ұлттық ғылыми кардиохирургиялық орталық акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Юрий Пямен кездесті. Бүгінгі таңда Юрий Пя 10 мыңнан астам науқасқа операция жасаған. Оның ең жас емделушісі туғаннан небәрі 3 сағат өткен нәресте болса, жасы ең үлкені 103 жастағы қария. Атақты хирург жасаған ең ұзақ операция 26 сағатқа созылған. Кездесуді жүргізген Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Елбасы кітапханасының атқарушы директоры Бейсенбай Жұмабеков бүгінгі медицина мәселесіне тоқталды. Қазіргі таңда Қазақстан медицинасы қарқынды дамып келеді. Біздің еліміздің кардиохирургиялық орталығы әлемге танымал және оның беделі жоғары. Бұған біздің мейманның да қосқан үлесі зор. Осы орталықта Юрий Пяның шәкірттері еңбек етуде. Юрий Владимирович қажырлы еңбегінің арқасында үлкен кәсіби табыстарға жетті. Кештің құрметті қонағы жастармен кездесудің ұйымдастырылғанына ризашылығын білдірді. Мен Елбасы кітапханасында креативті және талантты жастармен кездескеніме өте қуаныштымын. Сендер біздің болашағымызсыздар. Кездесу ашық әңгіме түрінде өтті. Оқушылар Юрий Пяға медициналық практика мәселелері, оның өмірі және еңбек жолы, дәрігерлік ар-ұждан және адамгершілік құндылықтары туралы өздерін толғандырған көптеген сауалдар қойды. Атақты дәрігер қойылған барлық сұрақтарға ашық және шынайы жауап берді. Юрий Пяның айтуынша, ол үшін ең қиыны алғашқы операция болған. Ол соқыршекке жасалды. Кездесуге қатысқан 100-ден аса оқушы қатарында Юрий Пяның бір кездері өзі операция жасаған пациенттер де болды. Олар Ажар мен Данабек деген оқушылар. Атақты кардиохирургпен кездескендеріне қуаныштарын жасырмады. Кеш соңында сөз алған Юрий Пя жастарға өз елінде еңбек етуге шақырды. Сендер тамаша елде өмір сүріп жатсыңдар. Биік мақсаттарды бағындыруға барлық мүмкіндіктер бар. Аянбай еңбек етіңдер. Бақытты алыс елдерден емес, туған елімізден іздеңдер. Тәуелсіз Қазақстанды дамытуға атсалысыңыздар.